Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli babalar, elhamdülillah biz daha da bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanı men, onun sifatları men, onun isimleri men tanısuda odan beri jalgastıramız. Mine bugün bizge Allah Teala осы мәжіліске жиналуымызды нәсіп еткеніне есепсіз шүкіршілігімізді білдіреміз. Осыдан алдыңғы сабақтарымызда біз Аллаһтың мейірімі мен Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның Мухаммад деген есімі, Ахмад деген есімі, Мутаваккил деген есімдермен танысқан болатынбыз. Алдыңғы сабағымызда біз Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям әрбір есімі жай ғана есім емес. Ол сондай-ақ Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сипаттарына да, ұлы адамгершілік сипаттарына да нұсқайтынын білген болатынбыз. Мысалы, оның Мухаммад деген есімі барлық жағынан кемел сипаттарға, яғни мақтаулы сипаттарға ие деген мағынаны білдіреді. Ал Ахмад деген оның есімі жаратылыстардың ішіндегі ең мақтаулысы деген. Мутаваккил дегені Аллаһқа шынайы тәуекел мен тәуекел етуші екендігін білген болатынбыз. Ал бүгінгі сабағымызда біз тағы да Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның есімдерімен одан әрі танысуды жалғастырамыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жай ғана есімдерін атау ғана емес, олардың мағынасын білу өте маңызды болады. Не себептен? Өйткені сол арқылы адамның Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның қандай адам болғандығына, қандай сипаттарға ие болғандығына көзі жетеді. Және сол арқылы оның иманы кәміл болады. Ал пайғамбарларға деген иман, иманның алты тірегінің бірі. Сондықтан да адам қаншалықты Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям есімдерін көбірек білсе, олардың мағыналарын түсінсе, ол сол есімдермен әсерленеді. Сол есімдермен әсерленген сайын оның пайғамбарға деген сүйіспеншілігі, махаббаты арта түседі. Және ол оған ілесуде оның сипаттарына қарап ілесетін болады. Содан әсер алатын болады. Демек, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның келесі есімі Әл-Махи. Яғни Әл-Махи деген өшіруші деген сөз. Оның бұл есімі неге нұсқайды? Ол күпірлікті өшіруші. Ол Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл дүниеге күпірлікті өшіру үшін адамдарды күпірліктің қараңғылығынан иманның жарығына шығару үшін, адамдарды Аллаһтың жаратылыстарына құлшылық етуден жаратушының жалғыз өзіне құлшылық ету үшін шақырған адам. Ол арқылы Алла Тағала жер бетіндегі күпірлікті өшірді, ширкті өшірді. Аллаһқа серік қосуды өшірді. Және онымен өшірілгенде етіп күпірлік басқа ешкіммен өшірілмеді. Өйткені қай бір дінді алатын болсақ, исламнан басқа, барлығында, барлығы күпірлік. Әр барлығында Аллаһқа серік қосу бар. Бір дінде Аллаһтың пайғамбарын, оны Аллаһтың баласы деп серік қосады. Бір дінде пұттарға табынады. Бір діндерде басқасын көп деген не Аллаһқа серік қосулар бар. Көпірлік бар. Ал біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям алып келген саф дін ол бір құдайшылықтың таза әл-ханифия діні. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көпірлікті өшірді. Сондықтан да ол әл-махи деген сипатқа ие. Оның есімі әл-махи. Келесі есімі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның әл-хашир. Әл-хашир деген ол жинаушы деген. Яғни ол адамдарды жинайды. Ғалымдар айтады, қиямет күні басқа адамдардың барлығы оның аяғының қасында жиналады. Яғни оның жанында жиналады. Оның қолында мақтаудың туы болады, жалауы болады. Және бүкіл адам баласы, Адам алейхиссаламнан басқа пайғамбарлардан кейін бүкіл барлығы оның аяғының қасында жиналады. Әрі ол дейді ғалымдар, адамдарды жинау үшін келді. Неге жинау үшін? Жалғыз Аллаһқа
kulçuluk etuge jinaşı. Kelesi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ismi Al-Aqib. Aqib degen ol en sonunda keluşi degen mağınanı bildiredi. Yani ol peygamberlerden en sonğısı. Odan kiyen eşkanday peygamber yok. Ol elçilerden en sonğısı. Odan kiyen eşbir elçi kelmeydi. Demek onun Al-Aqib degen ismi ol peygamberler men elçilerden mürü sonğısı degen ya. Ең соңынан ілесуші деген мағынаны білдіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның тағы бір есімі Әл-Муқаффи. Ол Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам басқа пайғамбарларымыздың жолымен келді. Яғни Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінен алдын ешқашан болмайтын, болмаған дінмен келмеді. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun alıp gelgen dini odan burungı kelgen peygamberlerden dini ol solardın izin basıp keluşi. Bırak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sol peygamberlerden izin basıp kelip en sonu peygamber olup geldi. Onun izinen izin basıp keletin peygamber yok. Jene Allah Ta'ala bizim peygamberimizde olardın miras qor etdi, olardın mura ger etdi basqan peygamberlerden. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tağı bir esimi Nabi At-Tawba. Yani ol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Ta'ala ol arqılı tövbenin esiklerin, jer betinin turğındarına tövbenin esiklerin ayqara aşqan peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem alıp gelgen İslam dini sonlu din. Ol adamga janı alkımına kelgenşe tövbe etuge mümkündük beretin. Jene kıyamet künü bastalganga deyin, kün batıstan şıkkanga deyin, tövbenin esigi aşık dep jariyalagan peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslammen kelgenden kiyin ол адамдардың тәубесін қабыл ету үшін келді. Және исламға дейінгі жасаған барлық күнәлар кешірілетіндігін жариялады. Бұндай нәрсе одан алдын ешқашан болған емес. Әрі ол саллаллаху алейхи ва саллям өзі де үнемі Аллаһқа тәубе етуші, үнемі Аллаһтан кешірім сұраушы пайғамбар еді. Және бізге де соны үйретті. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan keşirim sorandar ötkeni men Allah'tan künne 60 ret 70 ret keşirim sorayım dep aytatın deydi.